Сәлеметсіздерме, құрметті көрермендер, сіздермен эфирде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің парасат бағдарламасы. Және оның жүргізушісі мен Айғаным Асығатова. Алдағы 20 минуттар бойы біз сіздерге университетіміздің маңызды әрі қызықты жаңалықтармен бөлісетін боламыз. Арнадан алыстамай бізбен бірге болыңыздар. Өңірімізде ұлттық бірыңғай тестілеу басталып кетті. Қобалжыған түлектер баласын қолдауға келген ата-ана, шәкіртіне сенген ұстаздар қауымы да осында. Мәселе қалай шешілмек, толығырақ тілші бейне материалында. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті базасында ұлттық бірыңғай тестілеу облыс орталығы мен жақын маңдағы үш ауданның болашақ түлектер арасында өтті. 11 жылдық білімді санаулы сағатта көрсететін күн туды. Уайым жеген жастардың жанарларынан қобалжуды байқауға болады. Бірақ бұл жылы өз білімдеріне сенетін түлектер көптеп кездесті. Всего заявили свое желание участвовать. Қаңтар айында барлығы 1409 студент осы рәсімге қатысуға ниет білдірді. Бұл мектеп бітірушілер мен бірінші семестр оқып, шартты түрде оқитындар санатына енген студенттер. Нәтижелерге сене отырып, біз тестілеуге қатыспаған түлектердің де қатарын білетін боламыз. Дәл қазір пайыздық тестілеудің дәлдігін анықтай алмаймыз, өйткені алда тағы 2 тестілеу бар. Әрине, біз болжағандай студенттер саны маусым айында көп болады деп сенеміз. Бұл тестілеу бұрынғыдан өзгеше, өткені қазіргі таңда тестілеудің форматы өзгерген. Арнайы әзірлеген қызметтің арқасында нақты уақыт режимінде ұялы телефоннан немесе үлкен экранда онлайн трансляция өткізілген номер 6 ғимараттың акт залында бақылау процесіне қадағалау мүмкіндігі туды. Алайда осындай жауапты күні баламен қоса ата-ананың да уайым жейтіні сөзсіз. Бірақ әр ана өз баласына сенеміз дейді. Енді мен балам биыл 11-ші сынып бітіріп жатыр. Бүгін бірінші рет ЕНТ-ға келдік. Сенімдіміз енді баламызға? Жақсы бала алады деп. Білімі енді жаздан бастап дайындалып жатырмыз. IT технология жағынан барамыз деп ойлап тұрмыз. Енді сәттілік тілеймін балама. Көп сұрамаймыз енді, 100 балдан асайық деп үміттеніп отырмыз. Балаға сенімдімін, және де басқа да оқушыларға тілейтін сәттілік. Облыс бойынша биыл мектеп бітірушілер саны 3300-ге жуық, оның 2074-і сынақ тапсыруға ниетті. Шектік балл техникалық бағыттарға 50, педагогикалық мамандықтарға 60, ал медицина саласына түсемін деушілер үшін 65 ұпайдан кем болмауы қажет. Бақтары сыналатын ұлттық бірыңғай тестілеу әр түлектің болашаққа деген қадамдарына өз септігін тигізеді. Енді қатты қиын болды деп айта алмаймын. Өзім оқыған, өзім дайындап жүрген сұрақтарым келді. Менің негізгі пәнім Қазақстан тарихы мен оқу сауаттылығы, осы Құдай бұйырса жарыса осы СКУ-ға түсемін деген ойдамын. Соның таңдаған мамандығым дене шынықтыру пәнінің мұғалімі. Сондықтан мен үшін бұл тестілеу аса қиын болды деп айта алмаймын. Және де қазіргі енгізіп жатқан осы телефонмен кіру, тексеру заңын мен өте құптаймын және соған толықтай келісем. Осылайша биыл қазақстандық оқушылардың үміті артты. Өйткені алғашқы сынақтан сүрінген бозбала мен бойжеткеннің енді сағысын байды. Бекітілген жаңа талаптарға сай шекті балл жинай алмағандар қайтадан тест тапсыруға мүмкіндік алады. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев 2020 жылдың 1 қаңтарынан студенттердің шәкіртақысын 25%-ға артыруды тапсырған болатын. Мемлекет басшысы бұл туралы жастар жылының жабылу салтанатында мәлімдеген. 2019 жыл жастар жылы ретінде бізге үлкен мүмкіндіктер әкелді. Әрине, және осы жылдың соңында осындай 25%-ға студенттерге стипендияны көтеру туралы шешім, әрине, студенттер қауымының бәрін қуантты деген ойдамын. Бұл біз үшін үлкен мүмкіндік, көмек және де мотивация, жақсы оқуға енді студенттер білімін одан әрі шыңдай береді деген ойдамын. Және де отбасымызға да бұл стипендияның көмегі тиіп жатыр, себебі оған енді соншалықты отбасымызға күш түспейтін болды. Өз керек жарақтарымызды өзіміз алып жатырмыз. Және де
ендігі жылдарда да студенттер одан әрі білім алуға талпынып, мемлекетке өз көмегін көрсетеп деген ойдамын. Бакалавр дәрежесінде білім алушылардың шәкіртақысы осы айдан бастап 20949 теңгеден 26186 теңгеге өсті. Магистранттардыкі 53530 теңгеден 66913 теңгеге жеткен, ал докторантура шәкіртақысы 81998 теңгеден 102498 теңгеге көтерілді. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде 3000-нан астам студент грантта білім алуда. Кәсіби бағдар беру мамандықты таңдауда үлкен рөл атқарады. Осыны ескерген университет оқытушылары Жәлел Қизатов атындағы Есіл ауыл шаруашылық колледжінің студенттерімен кездесіп қайтты. Толығырақ тілші бейне материалында. Кәсіби бағдар жұмысшы мамандықтармен таныстыруға арналған ауқымды жоба. Мақсатты бағдарлама бойынша осы кәсіптерге деген құрметті ұялату. Жастар арасында мамандық таңдаудың маңыздылығын кеңінен түсіндіру болып табылады. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің өкілдері Жәлел Қизатов атындағы Есіл ауыл шаруашылық колледжі студенттерімен кездесіп қайтты. Біз агрономия, орман ресурстары және орман шаруашылығы, мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы және азық-түлік өнімдерінің технологиясы мамандықтары бойынша колледж түлектерін университетке түсуге шақырамыз. Студенттерді білім беру бағдарламаларымен, гранттармен, академиялық ұтқырлық бағдарламаларымен жақынырақ таныстыру үшін презентациялар көрсетілді. Білімгерлерге агротехнология факультетінің өкілдері кеңес беріп, мамандықтар бойынша мәліметтер айтып кетті. Отрадно мне сегодня бывать в этих стенах. Мен осы шараға қатысып жатқаныма қуаныштымын. Осыдан 40 жыл бұрын мен осы студенттер сияқты жас маман болдым. Олар оқуларын дәл біздің университет қабырғасында жалғастырғанын қалаймын. Мен өз кәсібімді қатты жақсы көремін. Сондықтан мен сіздерді қуанышпен оқуға шақырамын. Себебі бұл мамандыққа үлкен сұраныс бар. Студенттерге айтарым, жақсылап ойланып, дұрыс мамандықты таңдаңыздар. Және мен білемін, дәл қазір осы жерде болашақ мамандар отыр. Және біз олармен мақтанатын боламыз. Кәсіби бағдар жұмысы біліктілігі жоғары маман дайындауда үлкен әсер етеді. Студенттердің айтуынша білімдерін одан әрі жетілдірген олар үшін маңызды. Мен қазір оқуымды бітіріп жатырмын. Колледжде алған білімімнің арқасында мен көп нәрсені үйрендім. Біздің Қазақстанды дамыту керек. Мемлекет басшысы айтқандай, біздің жастар мақсатты және өте ақылды. Сондықтан мен білімімді одан әрі шыңдау үшін Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне түсуді жоспарлап отырмын. Жоғары білім студенттерге өз жұмысымызды жақсы білу үшін өте қажет деп ойлаймын. Жиынға университет өкілдері мен студенттер қатысты. Білімгерлер тарапынан оқытушыларға маңызды сұрақтар қойылып, керекті мәліметтермен танысты. Университет өкілдері қазір қандай мамандықтарға сұраныс жоғары екенін айтып берді. Жастардың қоғамдық сұраныстарға жауап беретін мамандықтарды таңдауына бағыт беру қазіргі кезеңдегі өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Өңірімізді ағылшын тілі мұғалімдерінің Қазақстанды қауымдастығының және Америка құрама штаттарының жандағы ағылшын тілі кеңсесінің халықаралық жобасы бастау алды. Тегін өткізілетін жоба екі кезеңді құраған. Сондай ақ мұнда университеттің ең тәжірибелі оқытушылары дәріс оқитын болады. Жобаның негізгі ерекшелігі онлайн түрде курстар өтеді. Стартовал международный проект. Бұл халықаралық жоба. Өткізіліп жатқан бұл жоба екі кезеңнен тұрады. Барлығы оқыту бағыты ағылшын тілінде жүргізіледі. Курс ең алдымен Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің базасында өтеді. Сонымен қатар семинар Петропавл қаласында орналасқан Сәбит Мұқанов кітапханасында өткізілетін болады. Бұл семинарлар не үшін қажет? Курсқа қатысушылар ең алдымен онлайн түрде, яғни үйде және тіпті көлікте болған жағдайда да материалдарын зерделеп, нақтырақ таныстыруларына мүмкіндік алады. Содан кейін бірге жиналып, біз материалдарды ағылшын тілінде талқылайтын боламыз. Аталмыш жобаның мақсаты ағылшын тілін меңгеру деңгейін және шығармашылық сыни ойлауды дамыту үшін ағылшын тілінің оқытушыларын және пән мұғалімдерін интернет ресурстармен таныстыру. Курсқа шетел филологиясы, биология, химия, информатика және физика пәндерінің мұғалімдері мен техникалық гуманитарлық мамандықтардың оқытушылары, студенттер мен магистранттар қатыса алады.
обратились ко всем организациям. Біз бірінші кезекте қаламыздағы барлық мекемелерге жүгіндік, өйткені бізге іріктеуге қатысушылар керек болды. Неге біз бірінші кезекте шет тілі оқушыларына жүгінеміз? Яғни олар тілдің өз деңгейін жетілдіріп қана қоймай, онлайн курстан өтуге байланысты басқа да дағдыларын арттыра алады. Сонымен қатар өз оқушылармен де бөлісіп, оқушыларға осы материалдарды қалай пайдаланатыны туралы айтып беру керек. Сондай-ақ басқа да адамдармен бөлісуге болады. Біздің барлық қатысушылар біздің курстардан сәтті өтеді деп үміттенеміз. Жоба аптасына 2 рет 50 минуттан өткізіледі. Онлайн курсқа қатысуға 48 адам өтініш білдірсе, соның ішінде 24 адам бақыттылар қатарына енді. Өткізіліп жатқан жобаның мерзімі қаңтар-мамыр айларына дейін жалғасын таппақ. Сонымен қатар курсқа қатысушыларға Пенсильван университетінің ұйымдастырушыларының атынан сертификаттар табысталатын болады. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті математика және жаратылыстану ғылымдары факультетінің білім беру қызметі облыс экономикасының ағымдағы бағыттарының қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін кадрлар даярлаудың жалпы міндетін орындауға бағытталған. Факультетте жаратылыстану ғылымдары саласындағы мамандар, химия, биология, физика, география пәндерінің мұғалімдері, сонымен қатар экологтар даярланады. Факультеттің қарамағына 5 кафедра кіреді. Аталмыш факультеттің мамандықтарында грант алу мүмкіндігі өте жоғары. Мұнда студенттердің көбі мемлекет қаражатынан оқытылады. Бакалавриаттан кейін магистратурада оқуларын жалғастыруға да мүмкіндіктері бар. Факультет математики и естественных наук. Бүгінгі таңда факультетте жалпы 600-ге жуық студенттер мен магистранттар білім алады. Профессорлық оқытушылар құрамына тоқталсақ, факультетте 5 ғылым докторы және 40 ғылым кандидаттары жұмыс істейді. Факультеттің үздік студенттері академиялық ұтқырлық бағдарламасының аясында жақын немесе алыс шетелдерде бір семестр көлемінде білім алуға мүмкіндіктері бар. Кез келген факультетте жұмыстың маңызды кезеңі оның ғылыми қызметі болып табылады. На нашем факультете выделяются гранты. Магистранттарға бөлек тоқтала кетсем, мұнда біз қоғамның және облыстың экономикалық қажеттілігін ескере отырып, үнемі жаңартылған және жаңартылатын білім беру бағдарламалары бойынша жұмыс жасаймыз. Қазіргі уақытта біз агроөнеркәсіп кешеніне қатысты білім беру бағдарламаларын әзірлеп жатырмыз. Ол өсімдіктер карантинін қорғайды. Жақын арада бұл мамандық лицензияға ие болады деп үміттенеміз. Және әрине де жаратылыстану саласында биология, география және химия мамандарын дайырлауға байланысты дәстүрлі бағдарламалар жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ, қазір біз экология саласындағы мамандарды дайырлауға ерекше көңіл бөліп отырмыз. Факультетте енгізілген тағы жаңашылдықтардың бірі 2 дипломды білім беру бағдарламасы болып табылады. 2017 жылдан бері біздің жоғары оқу орны Каунас қаласындағы Литвалық Ұлы Витаутыс университетімен келісім шартқа қол қойған. Биыл экология биотехнологиялық бағдарламалары бойынша магистрлердің екінші шығарылымы өтті. Білім алушылар бірден 2 дипломмен еуропалық үлгідегі құжатқа ие болды. Магистратураның екінші курсында екі дипломдық білім беру бағдарламасы бойынша Литва Республикасы Каунас қаласы Витаутас Магнус университетінде жарты жылда білім алдым. Осы бағдарлама бойынша бізге университет жақсы мүмкіндік берді. Осы бағдарламаның арқасында біз шетелге шығып, сол университеттің білім беру жүйесімен, олардың студенттерімен танысып, мұғалімдерімен бірге жұмыс жасадық. Факультеттің биология кафедрасы да тарихын тереңнен алады. Мұнда биология бакалаврлары мен магистранттары даярланады. Білім алушыларға кафедраның жоғары білікті мамандары, ғылыми кандидаттары, доцент, PhD докторлары сабақ береді. 7 арнайы зертхана мен 3 оқу кабинеті, 2 дәрістік аудитория. Мұның барлығы заманауи құрылғылармен жабдықталған. Кафедра қазақстандық және шетелдік жоғары оқу орнымен әріптестік қарым-қатынаста. Осының арқасында олар тәжірибе алмасып келеді.
С самого момента своего зарождения кафедра құрылғаннан білікті кадрлармен қамтамасыз етілді. Бұл болашақ мамандарды даярлауда маңызды мәселелердің бірі болып табылады. Қазір күні ұстаздардың 50% ғылыми атақ дәрежесіне ие, қалған оқытушылар магистрлер. Жыл сайын мемлекетті сатып алу бойынша 2 миллионға жуық қаражатқа керекті құрылғылар алынды. Ғылыми жұмысқа келер болсам, әртүрлі жобалармен жұмыс істейміз. Атап айтсақ, Алтын дала, қаз және шиқылда қаз, Савка және Тарға. Кафедрамызда жыл сайын 100-150 ғылыми жұмыстар баспадан жарық көреді. Оның көп бөлігі мақалалар. Ғылымның дамуы сапалы материалдық техникалық жабдықталуынсыз, сондай-ақ әрине профессор-оқытушылар құрамының кәсібилігінсіз мүмкін емес. Мұндағы студенттер білім алып жатқандарына еш өкінбейді. Кесінше оларға берілген мүмкіндікке дән ризам. 79 жыл бойы Павлодар, Көкшетау, Қарағанды, Түмен, тағы да басқа облыс мектептері үшін 3000-нан аса маман даярлаған факультеттің тағы бір кафедрасы география және экология деп аталады. Мұнда 3 мамандық бойынша бакалаврлар, 2 бағыт бойынша магистрлер даярланады. Серпін бағдарламасының шапағатын көріп, осы жерде тегін оқып жатқан студенттер де бар. Мен Қызылорда қаласынан осы университетке Серпін бағдарламасы бойынша физика кафедрасына оқуға түстім. Мне 4-ші курсты аяқтағалы отырмын. Физика кафедрасы өте жақсы, ұстаздары білімді, барлық білген білімдерін студенттерге үйреткісі келіп тұрады. Және де қандай жағдай болмасын, студенттерден ешқандай көмектерін аямайды. Серпін бағдарламасы туралы айта кетсем, ол өте жақсы бағдарлама. Студенттерге барлық мүмкіндіктер жасалған, барлық мүмкіндіктер студенттер үшін қолайлы, жатақханалар берілген, және де өте жақсы сапалы білімдер алуға мүмкіндік береді. Бірнеше жыл бойы белсенді түрде оқыту қазақ тілі, орыс тілі және ағылшын тілінде жүргізіліп жатыр. Көп тілділік барлық кафедралардың бүкіл топтарында қалыптасқан. Два профессора. Кафедрамыздың студенттеріне 2 профессор, 8 доцент, 6 аға оқытушы сабақ береді. Біз жаратылыстану ғылым бағытында география, экология мамандықтары бойынша бакалаврларды дайындаймыз. Үздік түлектеріміз магистратурада өз білімдерін жалғастырып жатады. Кейіннен осында жұмысқа орналасуда. Біз барлық іс-шараларға қатысып, ғылыми жұмыстарды да жазып отырамыз. Педагогикалық мамандықтардың студенттері алғашқы тәжірибелік дағдыларын қалада және аудандық мектептер мен лицейлерде игереді. Ал жаратылыстану бағытындағы студенттер өндірістік тәжірибелерін мамандандырылған ұйымдарда өтейді. Сонымен қатар кейбі тәжірибелер біздің өңірден тыс жерде де өтіп тұрады. Факультеттің тағы бір кафедрасы өте қызықты. Ол химия және химиялық технологиялар кафедрасы. Бұл кафедраның құрамы да жоғары мамандармен қамтылған. Мұнда бірнеше бағыт бойынша бакалавр, 9 мамандық бойынша магистр даярланады. Аталған кафедраның түлеп шығаратын кадрлары үлкен сұранысқа ие. Кафедрада 3 химия ғылымдарының докторы, кандидаты, 2 магистр жұмыс істейді. Бізде заманауи құрылғылармен жақсы жабдықталған 15 зертхана бар. Соңғы 3 жылда 15 миллионға жуық қаражатқа керекті жабдықтар алынды. Мұның барлығы студенттерге жасалынып отыр. Осы зертханаларға олар жұмысты жүргізеді. Бірінші курстан бастап. Атап өту қажет, физика кафедрасында көп жылдан бері жоғары оқу орнының обсерваториясы базасында астрофизикалық орталық жұмыс істеп келеді. Қазақстан бойынша мұндай жағдайларды бір қолдың саусақтары бойынша қайта есептеуге болады. Мұғалімдердің жоғары біліктілігінің нәтижесі, олардың іске жауапкершілікпен қарауы, білім алушылар үлгерімдерінің жоғарғы көрсеткіштері болып табылады. Биыл республикалық олимпиадаға қатысқан студенттер мен оқытушылардың барлығы жүлделі орындармен оралған болатын, және студенттердің ғылыми зерттеу жұмыстары республикалық байқауда бірінші орындардан көрінген. Математика және жаратылыстану ғылымдары факультеті солтүстік Қазақстаннан жоғарғы білімінің бастауында тұрғандардың бірі. Дегенмен бекітілген дәстүрлерге қарамастан, бұл факультеттің есіктері жаңашылдыққа әрқашан да ашық. Осымен біздің бағдарлама өз мәресіне жетті. Бағдарламаның электронды нұсқасын 3w.nqsu.kz сайтынан немесе төменде көрсетілген электронды нұсқалардан көре аласыздар. Келесі кездескенше күн жақсы.